Маркетинг деген не? Маркетинг бұл өндіріс пен тауардың басқарылу құрылымына негізделген нарықтық концепция. Экономикалық түсінікке сүйенсек, тұтынушы сұранысын қанағаттандырудан да табыс табуға болады. Маркетингтің төмендегідей құрылымдары түзілген. Тұтынушылар қажеттілігіне нарықтық зерттеу жүргізу. Тұтынушылар талабына сәйкес жаңа тауарлар мен қызметтерді іске асыру. Бәсекелестер іс-әрекетін барлай отырып нарықты зерттеу, болашаққа болжам жасау. Тауар түрлерін құрылымдау. 1926 жылы ең алғаш АқШ-та ұлттық маркетинг қауымдастығы құрылған. Кейін мұндай ұйымдар Еуропа елдерінде, Австрияда, Жапонияда да ашылды. Әрине, Қазақстан нарығы да бірлестіктен қалыс қалмақ емес. Тек бізде бұл ұйым Қазақстандық кәсіпқой маркетологтар қауымдастығы деп аталады. Дегенмен, тәжірибеде маркетингтің, яғни тауар мен қызмет саудасын жүргізудің көптеген әдістері бар. Негізгілеріне тоқталсақ. Конверсиондық маркетинг – бұл қандай да бір тауар мен қызметтің өтімділігі азайған жағдайда, яғни сұранысы төмендеген кезде қолданылатын әдіс. Мұндайда мамандар тауарды қайтадан жаңалап шығару, бағаны төмендету және сатылым стратегиясын өзгерту сынды қадамдарға баруға мәжбүр. Дамушы маркетинг. Нақты тапсырысқа негізделген өндіріс. Мұндай жағдайда мамандар қандай да бір тауарға нарықтағы сұраныстың артуын қадағалауы тиіс. Демаркетинг. Маркетингтің бұл түрі сұранысты уақытша немесе тұрақты азайтуға бағытталады. Әлеуметтік маркетинг – бұл жекелеген тауарға немесе қызметтің өтімділігіне ерекше мән берілетін әдіс. Мақсаты – компания имиджін көтеру. Сондықтан кәсіпорын түрлі әлеуметтік акциялар мен қайырымдылық шараларға қатысып жатады. Интернет-маркетинг – бұл қандай да бір тауар мен қызметке сұранысты арттырудың инновациялық әдісі, әдетте технологияның соңғы жетістіктері мен мүмкіндіктері, яғни интернет кеңістік қолданылып жатады. Компания табысы ресми сайтқа кірушілер есебінен де еселенуі мүмкін. Маркетологтар мен маркетинг әдісіне жүгінушілердің мүддесі бір – табыс табу.